Бұл дорама туралы неге ешкім айтпайды? Олай болса, мен айтып берейін. Ол завтра дорамасы. Чхве Чон Ун біреуде өзіне қол салудан қорқаймын деп көпірден құлап кетеді. Ол комадан бір шығады. Комада жатқанымен ол жартылай өлім періштесіне айналады. Төтенше жағдай бөліміне қосылып, жетекші Курьон, көмекші Им үшеуі өзіне қол салмақ болатын адамдарды құтқару керек болады. Олар өздеріне неге қол салмақ? Оның себебіне. Әр бөлім сайын әр түрлі жайттарды бастарынан өткерген адамдарды көресіздер. Өлім періштелерді оларды қалай болмасын өзіне қол салудан құтқару керек. Өмірде кездесетін түрлі жайттар, ауыртпалықтар, қиындықтар түр бар ғой енді. Соның барлығын көрсететін болады, ашық көрсететін болады. Бұл дорамада кейде күліп те аласыз, жылайсыз да, мотивация да аласыз. Менің ойымша бұл дорамада ең бастысы өзіңе қол салмауға бәрібір де бір жолы барын көрсететін дорама. Сондықтан да міндетті түрде көріңіздер. 10-нан 10.